Малиде Эбола безгегін жұқтырған екі жасар қыз қайтыс болды. Естеріңізге сала кетейік, ол көршілес Гвинеядан Малиге әжесімен қыдырып барып қайтар жолда осы дертті жұқтырған. Артынша КС қаласындағы ауруханалардың біріне жатқызылып, дәрігерлердің жіті бақылауына алынған еді. Ол мінген көлік сапар барысында 5 елді мекен арқылы жүріп өткен. Сол себепті қыз баланың жақын туыстары да оқшауланып тексеріліп жатыр. Ал дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы бұл елдегі ахуалды төтенше жағдайға балап отыр.